Қазақстан 2050 жалпы ұлттық қозғалысы ұлт зиялыларын ұрпаққа үлгі етеді. Зияткер ұрпақ жоба аясында өмірде жетістікке жеткен танымал тұлғаларды жеткіншектермен жүздестіріп дәріс өткізуде. Тың бастама аясында бокстан Сидней олимпиадасының чемпионы Ермахан Ыбрайымов та туған ауылына барып тәжірибесімен бөлісті. Еткен еңбегі еліне ем боп дарыған Ермахан Ыбрайымов жастарға саламатты өмірді, өз өмірінде өрнектеуді өсиеттеді. Шыққан биігінің сырын айтып, шәкірттердің танып білмекке деген құштарлығын оятты. Бұл ретте оқушылар үшін бастысы оқуда озат болу керектігін еш естен шығармауға кеңес берді. Болмаса, дипломы бола боргемік болып шыққаның пайдасы шамалы дейді. Алтында шыққан жерден белден қаз деген қазақтың сөзі бар. Сол сияқты осы Тұрар Рысқұл өңірінен талантты жастар шығады деген үмітпенен осы ауданда мектеп аштық. Бокс мектебін, сол бокс мектебінен жақсы көрінген азаматтарды арнайы шаңырақ мектебіне алып кетіп, бүгінгі таңда жастарымызды көзге түсіп жатыр. Оралымда ойайтылған отырыста түрлі сауал қойылып, пікір алмасты. Зияткер ұрпақ жобасының басты мақсаты да сол. Жастар болашағын айқындауда мұндай бас қосулар бағдар болу. Бұл дәрісте айтылған ой жастар естуі тиіс ақыл үні болды. Жаңа Ермахан аға өзі айтып кетті, адам спортшы болу үшін біріншіден білімді болу керек деп. Яғни сабақ оқу, сабақты жақсы оқу арқылы адам спорт шебері болады деп сенемін. Мен түсінгенім, атақты спортшы болу үшін көп еңбек ету керек екен. Ол үшін де көп тер төгіп, сабақты жақсы оқу керек екен. Қазақстан 2050 жалпы ұлттық қозғалысы зияткер ұрпақ жобасы 90-ға дейін жалғаспақ. Үш айда 300-ге жуық танымал тұлғалар өз туып өскен елінде осындай дәріс өткізбек. Қазірдің өзінде 50-ге жуық адам ауылдық мектептерге барып үлгерді. Жоба жетекшілері түрлі саладағы жұлдыздар жастармен жүзбе-жүз жүздессе, өсиеті өтімді болатынына сенімді. Абайша айтқанда, болмаса да ұқсап бақсын деген ниет бұл. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Тараз.